Ташкент қаласындағы сапарымыз бітті. Енді Самарқанға жол шығып баратырмыз. Тура Зеңгоба кесенесіне қарама-қарсы стадион көшесі 35-ші үйде міне Шайра апамыздың қолынан дәм таттық. Палаудың кереметін жасады, шайды баптады. Біздің бүкіл жағдайымыз жасап, осы жерден енді Самарқанға шығып баратырмыз. Сізге рахмет. Ой, Шайыр, насып болса келейлер. Тағы да келеміз. Тағы да келурейлер. Кеттік біздер. Күтіп аламыз. Ташкенттен шыққан бойда біз Самарқанға қарай жол тарттық. Сағат 5-тердің шамасында шықтық. Түнгі 11 мен 12-нің ортасында жеттік. Себебі мұнда да туризмді дамыту барысында үлкен қарқынды жұмыс жүріп жатыр. Сол себепті Ташкенттен Самарқан арасында 300 шақырым жолды жөндеуде екен. Әр жерде айналма жолдар жасап қойған. Сол жолды еңсере отырып біз міне Самарқанға түнде келіп жеттік. Арнайы осындай зияратшыларға арналған үйге тоқтадық. Қазіргі таңда міне Самарқанның шетіндегі Әл-Бұхаридің келдік. Мұнда ислам әлеміндегі өзінің орны бар, ерекше тұлға Әл-Бұхари жатыр. Сол кісінің кесенесі. Бүгінгі таңда ел президенті туризмге пәрмен беру үшін үлкен күрделі жөндеу жұмыстарын және керемет бір ерекше сәнді болсын, саяхатшылар келгенде таңдай қағып таңырқап кетсін деген жағдайда керемет құрылыс жүріп жатыр. Осы құрылыстың арқасында қазір осы жерде жүріп жатыр және екіншісі Мақтум Ағзам деген үлкен зиярат қорым бар. Сол жерде қазаққа да өзбекке де тән ұлы тұлға, ұлы қолбасшы, ұлы батыр, Самарқанды Самарқан еткен Жалаңтөс Баһадүр жерленген жер бар. Сол Жалаңтөс Баһадүрдің басына қойылған көк таста сол Мақтум Ағзамның қабірстанында. Біз қазір міне Әл-Бұхарида тұрмыз. Мынау барлық жағдай жасалған үй екен. Ішінде моншасы да бар, шомылатын орны да бар, тамақ, шай, барлық газбен қамтылған. Төсек орындар бәрі тап-таза. Осы жерге орнықтық, демалдық, тынықтық, қазір тамағымызды дайындап жатыр. Біз Әл-Бұхариді қазір бір шетінен көріп шығамыз, сосын Жалаңтөс Баһадүрге барып тағзым етеміз. Одан кейін келіп тамақтанамызда негізгі туризмдегі Өзбекстанның бірден бір жүрегі болып саналатын Самарқан Регистанға барамыз. Әмір Темірге кіреміз, Айша биге Әмір Темірдің кесенесіне соғамыз, Бибі ханымға соғамыз, Регистанды көреміз, Шахи-Зинданы көреміз. Міне сол дүниелерді көріп барып, Самарқандағы керемет бір сапарымызды аяқтаймыз деген ойдамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Біздер қазір тобымызбен Әл-Бұхаридің жатқан жеріне кеп қалдық. Міне қазіргі таңда үлкен құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Әсіресе автокөлік тұрағын жақсы қолға алыпты. Молынан, кеңінен. Өйткені бұл жерге әлемнің түкпір-түкпірінен, ислам әлемінен, күллі мұсылман әлемінен келушілер көп. Бір Қазақстанның өзінен статистика бойынша 2,5 миллион адам кірген. Биылдыққа 8 миллион адамға жуық саяхатшы келген Өзбекстанға. Енді 10 миллионға жеткіземіз деп әрекет жасап жатыр. Міне сол саяхатшылардың барлығына жағдай жасап жатқан ел президентіне рахмет. Ең бірінші, расымен де автотұрақ. Бүкіл міне жарықтандыру, бағдаршамдар барлығын қойған, камералар, бақылау камералары жұмыс жасап жатыр. Қандай керемет. Сәтін салса, енді осы бітіп, іске қосылған кезде тағы бір келеміз. Мына бір қызығы Әл-Бұхаридің қақ алдында осындай базарша бар. Керек осы жердің өзінің өнімдері, қолөнер шеберлерінің туындылары, қолдарынан шығып жатқан бұйымдар, барлығы осы Әл-Бұхаридің жатқан жерінің кесенесінің қақ алдында ашық жерде тұр. Келген кез келген адам көреді. Осы жерден бір затты, бұйымтайды, бұйымды теберік қылып алып кетеді. Қандай керемет. Ашық аспанның астында, ашық. Ешқандай қоршалған да жоқ, жабылған да жоқ.
қорғалған да жоқ, үлкен алып миллиардтарға ғимаратта салынған жоқ, қарапайым түрде. Осы жерде әрі Құран оқиды, тәртібі бар өзінің. Және осы жерде базаршасы бар. Базарда міне неше түрлі бұйымдар бар. Қараңыздаршы. Бүкіл жергілікті шеберлердің пышақтары, киімдері, тақиялары, орамалдар барлығы бар. Келесің, керегіңді теберік қылып аласың, әулиеге зиярат етесің, қайтасың. Тамаша. Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев мырзаның қолдауымен, пәрмен беруімен Жалаңтөс Баһадүрдің көктасы қойылған жер Мағзұм Ағзам әулиенің мекенінде керемет құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Міне көптеген саяхатшылар келіп көріп жатыр. Құрылыс жұмыстары бітпесе де келіп жатқан адам көп. Міне шынар ағаштары. Міне қандай тамаша. Президенті қолдап тұрса, елі неге жұмыс істемеске. Міне құрылысшылар да, ұсталар да, шеберлер де барлығы өз елінің азаматтары. Міне сонау Самарқанды Самарқан еткен Жалаңтөс Баһадүрдің көк тасы тұрған жер. Міне Мағзұм Ағзамның қасиетті қабірстаны. Осы жерде үлкен күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Міне құрылыс туризмге пәрмен берілген, қандай керемет. Міне осы жердегі бірден бір қасиетті біздің бабамыздың көк тасы Жалаңтөс Баһадүрұлы. Жалаңтөс Баһадүр Сейітқұлұлы. Қателесіп кеттім, айып етпеңіздер. Міне сол кісінің жамбасы жерге тиген жер, көк тасы тұрған жер. Сонау үшінші болу керек, қателеспесем. Баяғыда келгенде айтып көрсетіп еді. Мына үшінші көк тас Сейітқұлұлы Жалаңтөс Баһадүр бабамыздың көк тасы. Самарқанды Самарқан етіп тұрған миллиондаған тұрғыны бар. Миллиондаған саяхатшылар келіп кетіп жататын бірден бір мақтанышы, Өзбекстанның туризмдегі жүрегі. Міне Самарқан қаласындағы Әмір Темір Көрегеннің кесенесіне келдік. Қараңыздаршы, қандай ғажап. Бояуы, құрылысы, салынуы барлығы Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне ұқсайды. Сол замандардағы шеберлер ғана салған болу керек. Қандай керемет. Бәз қалпын сақтап қалған. Біздің зияратшылардан да бөлек сан мың саяхатшылар жүр. Неміс, француз, жапон, Қытай, үндістер жүр, италиялықтар жүр, европалықтар жүр. Көптеген саяхатшылар. Барлығын бір қызығы және бір қуанарлық, мақтанарлық жайы Өзбекстанның азаматтары гид, экскурсовод, аудармашы болып алып жүр. Тарихынан айтып, аңызынан айтып, дерегінен айтып, міне қандай керемет. Ал осы тұста біздің Қазақстанда бір өкінішті жағдай. Алысқа бармай-ақ қояйық, бір Түркістан қаласына Қытай топтарын алып келетін болсаңыз, Қытай елінен аудармашы табу қиын. Түркістан қаласының өзінен сырттан алып келесіз. Француз тілі жоқтың қасы, итальян тілі жоқтың қасы, ағылшыннан бар 2 жігіт. Түрк тілінен 1-2 адам табылады, орыс тілінен 1-2 адам табылады, қазақ тілінен 1-2 адам табылады. Бірақ жапон, француз, итальян, неміс және Қытай тілінен ең нағыз туризмге көптеп келетін елдерден өкінішке орай бізде мамандар жоқ, аудармашылар. Осы олқылықтың орнын толтыра алмай жүрміз, толтыра алмай. Айта Алтайды Жамал апам қартайды дегендей, біз де қартайып барамыз. Өкінішті дүние. Ақтөбеден келген зияратшылармен бірге Әмір Темір Көрегеннің кесенесіндеміз. Қазақстаннан бір топ азамат әкелдік.
Қандай керемет көрініс. Айшер бауырым қазір тарихтан сыр шертіп жатыр. Самарқанды аралайын деп келсеңіздер, шекарадан өте берісте Өзбекстанның сомын көбірек алыңыздар ақшасын. Өйткені әрбір нысанға, туристік нысанға кіру бағасы қымбат біздегіден. Бізде Қожа Ахмет Яссауиға 1000 теңге, шетелдіктерге сол 1,5 теңгенің көлемі екенін қандай ұмытып тұрмын. Сондай болса, мұнда біз бір ғана Әмір Темір көрегенге қазір 3400 теңге төлеп кірдік. Ал Регистанға қымбат болып тұр кіру тағы да. Енді есебіне жете беріңіздер. Демек, Өзбекстанға келетін болсаңыздар, бұрынғыдағыдай арзан ештеңе жоқ. Қонақ үйлер де қымбаттаған, көлік те қымбаттаған, кафелер де қымбаттаған, тіпті міне қарапайым туристік нысандарға, мұражайларға кіретін, қасиетті орындарға кіретін жердің барлығы қымбаттаған. Соны ескеріңіздер. Келетін болсаңыздар, молдау ақша алып келіңіздер.